Шымкентте жол апаттарынан зәрезап болған жұрт бүгін қала аралық жолды жауып тастады. Халықтың ашу ызасына бағдарша мен жаяу жүргіншілер жолағының алынып тасталғаны себеп. Ал жарты жыл ішінде бұл жерде жол кесіп өткен бірталай адам жарақат алып, бірнеше оқушы көз жұмыпты. Адам өліміне әкелген апаттың соңғысы бір апта бұрын болған. Жолдан өтпек болған әйелді үш баласымен бірге көлік қағып, 4 жасар бүлдіршін сол жерде өлген еді. Наразы жұрт енді биліктен жол белгілері туралы мәселені шұғыл шешуді талап етуде. Шымкент Тараз тас жолын жауып, көліктерді кесегүлденең жібермей тұрғандар Тастай ықшамауданының тұрғындары. Жол апаттарынан әбден қорқып қалған ел мұнда апаттың жиілегенін билікке сан мәрте ескерткен. Нәтиже шықпаған соңғы шара ретінде жол жабуға бекініпті. Кімде қағасыз? Талаптарыңыз қандай мына жердегі? Жолды жапқандар мен көлігін өткізуді талап еткендер ақыры ерегісіп тынды. Полицейлер болса қай жағына шығарын білмей дал. Тұрғындар өмірі көрмейміз деген пагондылар жұрт ашуға мінген соң ғана ысқырықпен тоқтатып, балаларды өткізіп жанталасып ақ жатыр. Ал даудың басы болған жол белгілерін алып тастауға жөндеу жұмыстары себеп болыпты. Бұл жерде бағдаршамда жаяу жүргіншілер жолағы да болған. Тек жолды жөндейміз деген билік жарты жыл бұрын мұның барлығын алып тастапты. Ал үйреншікті жермен жолды кесіп өтетін адам қарасы қалың. Себебі тура жол іргесінде университет, колледж, мектеппен бірнеше балабақша бар. Сондықтан балашаға жетектеген жұрт бұл жерден жанын шүберекке түйіп өтуге мәжбүр. Бағдаршаммен жүргіншілер жолағы жоғалғалы бері мұнда адамдар қойдай қырылып жатыр деген ел бір жеті бұрынғы жағдайдан кейін шыдамы таусылған. Ол кезде автобустан түсіп, үш баласымен жолдан өтпекші болған келіншекті көлік қаққан. 4 жасар ұлы тіл тартпай кетсе, 9 жасар тағы біреуі әлі жансақтау бөлімінде жатыр. Ал баласына алаңдаған ел биліктің шарасыздығына ашулы. Саны көп, потому что мына 70% халық мына жақтан шығады. Оқушылар мына 500 студент бар мына. Мына алдымызда да көрсетсің саған. Детсад осы жерде барлық халықтың 80%. Мектепте, мектепте оқушылардың бәрі жүрнеді. Ар жақта халықтардан жүрнеді. Астанап көшерде. Наразы жұрт 1,5 сағат қала мен аудан әкімін күткен, бірақ тайлы таяғы қалмай келген шенділердің арасынан қала басшылары көрінбеді. Орнына келген бөлім қызметкерлері ғана мәселені бүгіннен қалдырмаймын шешеміз деп уәдені үйіп төгуде. Жылдамдықты шектеу жол белгілері екі беттен де қосымша орнатылатын болады. Және де тегіс емес жол белгілері орнатылатын болады. Осы аталған жұмыстардың барлығы бір тәуліктің ішінде толық атқарылатын болады. Ал бағдаршам жол жөндеу жұмыстары толық бітіп тапсырылғанша, яғни шілдеге дейін болмайды деген атқамінерлер оған дейін қалааралық жолды толық қадағалаймыз дейді. Бүгіннен баста бағдаршам орнағанша мұнда күндіз түні полицейлер күзетіп, қосымша жылдамдық өлшеуіш құралдары да қойылатын болады. Бек Абиев, Евгений Сергеенко, КТК, Шымкент.